Сәлем, достар! Бүгін біз Сетаго деген ойынды ойнаймыз. Көрсет. Ал. Махмұтжақ пен Нурикамал. Махмұтжақ менің класстасым ғой. Бір қызыл, екі жасыл. Міне, мен рандомно істесем. Мен де. Міне, кнопка ортада. Оп. Мен көтердім. Бір, екі, үш. Кетті. Бір, үш. Бірінші Махмұтжақ болды. Тексеріңдер бір бірлеріңді. Давай. Да, идентичный ғой, одинаковый. Суретке қарап тексерсеңдер болады да бір бірлеріңдікін. Қате кеткен жоқ па? Бірдей. Бірдей. Келесі. Бір 10 тур ойнайық. Пока очко бірінші біреу біреуіңде ғана келесі. Махмұтжақ. Бір. Суретін ауыстырып тастадың ба? Бір, екі, үш. Кетті. Әділет, қалдың ба? Мхм. Жасыл, жасыл. Қазір жоғарыдан барып тексеріп көрейік. Мхм. Әділет, ұтылдың тағы да. А не қылып, не енді сыртқа шығарасыңдар ма? Сол кезде жылдамырақ боласыңдар ғой сендер. Кольцоларын шығарып тастаңдаршы сыртқа. Ішінен айналдырғанда шатасып жатсыңдар қайта. Мхм, шығарып тастаң. Ана картинканы алып таста. Настар. Бір, екі, үш. Кім басты бірінші? Мен. Тағы да жылдам болды Махмұтжан. Әділет, жылдамдық. Шығарай. Шығарып алыңдар. Шығарып алыңдар. Шығар. Ауыстырдың ба қағазды? Бір, екі, үш. Көк. Әділет па? Иә. Әділеттің суретін тексеріңдер, дұрыс па? Мхм. Махмұтжақта бір очко, Әділетте... А, Менде Әділетте екі. біреу, сенде үшеу. Шығарса, Махмұтжақ. Қайтадан. Ауыстырдың ғой, иә? Ауыстырды. Бір, екі, үш. Е, мыналарға ше? Карточканы ерте қойма, мыналар уже сразу салып қойды. Әділет. Карточканы мен бір, екі, үш дегенде қойшы, оған дейін көрсетпе, иә? Бұлар деген уже дайындалып, екі қолдарына ұстап тұр өйткені, болмайды олай. Бір, екі, үш. Пошел, пошел, пошел. Хать, хать, хать. Көк, көк, қызыл, сары. Қызыл. Әділет басты ма? Мхм, мынандай ғой. Мхм. Үште үш болдыңдар. Алты тур болды, енді төртеу қалды, көрейік. Көрсетпе, иә? Дайынсыңдар ма? Мхм. Бір, екі, үш. Пошел процесс. Хать, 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 Кім басты? Мен. Әділет па? Мхм. Дұрыс па? Төртте үш. Теңеліңдер енді, ауысты. Бір, екі, үш. Суретті көріп қойдыңдар ма, не? Ана сурет түзу қой, иә? Ах, ё-моё. Кім басты? Мен білмеймін, Махмұтжақ па? Мхм, төртте төрт. Бір, екі, үш. Сары, жасыл, көк, сары, сары, қызыл, сары, қызыл, көк, жасыл. Қазір Әлинұр мен Нұрикамалды ойнатып көрейік. Екі, бірінші класс пен екінші классты тексеріп көрейік. Кім ұтты? А, Махмұтжақ. Махмұтжан. Бесте төрт. Бесте төрт. Тағы да дайындалыңдар. Бір, екі, үш. Кетті. Көк, жасыл, қызыл, қызыл, сары, жасыл, көк. Әділет па? Иә. Бесте бес. Бесте бес. Ең соңғы. Енді сәл бір екі тур ойнап қой, пока тең болып тұрсыңдар, иә. Бірінші 12 қылайық, екі рет енді болды. Дайында, иә, Нұрикамал, суретін тығып тұр, көрсетпе, араластыр, қара, көрсетпе бұларға. Бұлар дайындап қояды екен әйтпесе. Я беру Бір, желтый. екі, үш, ортаға қой бұны. Қызыл, қызыл, жасыл, сары, Ал енді келесі тур. Тағы да ананы алып тастаңдар. Жеңдім. А почему? Бір, екі, үш. Давай уже. Давай, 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 давай. Ақмұт басты. Дұрыс қой, иә? Дұрыс. Сонымен, бұл ойында Ақмұтжан жеңді. Ода неше? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Жетіде беспен ұтты. Арасында қарап тұр, тексеруші боласың сен ана қойғандар. Келесі тексеруші. Бізде екеуі де 7 жаста екен. Әлинұр мен Нурикамал ойнайды. Екеуі жарысады. Әлинұр, сен білесің ғой, иә, ойынды? Иә. Мен бір, екі, үш деген кезде ортаға қағаз қойылады. Сол қағазды уақытқа болады. Кім бірінші болады, сол басады, иә? Вот. Бір, екі, үш. Кетті. Қарадым ғой. Сол екеуіңе бірдей, Әлинұр, қара. Давай. Келесі. Келесі таңдадым. Әлинұр Әлинұр. Екінші, иә. Н, А. Бір очко. Келесі. Бір. Алып тастаңдар ананы, алып тастаңдар. Әйтпесе шатасып кетесіңдер қазір ішінде. Бір. Тоқта, алып тастаңдар ма? Бір, екі, үш. Қызылнақа. Екінші қызылнақа. Көк, көк. Болды. Міне. Әлинұр сәл сәл шатасты. Әлинұр, тексерші, Әділет. Көк жоқ жер бар ма? Дұрыс па? Мен тезірек, мен ашын бүйтіп болып кетті. А, бопты, бірде бір болды, иә? О, таңдадым. Давай. Келесі. Ішіндегі босатыңдар. Бір. Бір, екі, үш. Кетті. Сары, сары. Айқайлама, Әлинұр, ішіңнен. Келесі. Әділет, сен хотя бы очко жазып тұршы. Қағаз алып кет. Кім басты? Сен бастың ба? Аха, Нұрикамалға бір очко қойшы. А, қана қыз жазып отыр екен ғой. Екіде бір болды. Келесі, қан босатыңдар. Босат, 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 босат. Бастаймыз. Бір, екі, үш. Көк, көк. Үш ойын. Міне. А где мен жасым? Астына кіріп кетті. Ей, ана неңнің, карточкаңның астында. Төрт бұрыштың астында. Айленка, ана қызға бір қағаз қой. Бір. Астында деп тұр. Әдет, көмектессей. Өзі жоғалтып отыр ғой. Үште бір болды. Бір, алдыңдар ма? Әлнұр, жыламай, жынданбай ойна. Бір, екі, үш. Мынау бір ұзын носки, ол екеу. Ондай карточка де бар ма екен? Давай. Нұрикамалға бір очко қой, Айлин. О, міне. 10-ға дейін ойнаймыз, иә, бұларда, иә, бұлар кішкентай ғой. Бір, екі, үш. Жасыл. Бас. Опа, аха. Қыздар негізі жылдам болады. Тағы да Нұрикамалға бір очко жаз. Айнала, босатыңдар. Неше ойын болды уже? Давай я Нурикамалмен поставлю. Жарысып көресіңдер ма бәрін бір бірлерімен? Жоқ, жоқ, жоқ. Басқа ойындар бар ғой. Басқа ойындар Иә, ойнаймыз. иә. Енді тағы бір ойын бітті, содан кейін ұтады. Кім Қазір ұтады? таңдап алайын, таңдап алайын. Бір, Болды. екі, үш. Давай, давай. Мен жинай беремін карта. Ең соңғы ғой бұл, иә? Иә. Әлнұр. Әлнұр соңына келгенде бастамайды. Әлнұр, екі очко. Болды. Мен Екі очко, иә. Екі очко. Сонымен бізде Нұрикамалда 5 очко, Әлинұрда 2 очко мен Нұрикамал жеңді. Нұрикамал екінші класс оқиды ғой все равно, иә? Ұлдар сен не болады ғой. Молодцы. Осымен біздің ойын аяқталды. Келесі ойында кездескенше. Бүйтетсе шәмәлі. Сау.